тамаша табиғат осынау әдемі көріністі сөзбен жеткізіп айту мүмкін емес. Бұл Үшқұдық ауылы маңына қарасты орналасқан облызы бөгеті дәл қазір үлкен сұранысқа ие демалыс орындарының біріне айналып отыр. Бір кездері қараусыз, есіз қалған мекен қазір демалыс орнына айналды. Мұнда тынығуға келетіндер көп. Суға шомылу үшін ғана емес, балғаулауды жаны сүйетіндердің кездесу алаңына айналған. Аумағы 800 гектар болатын шаруашылықта балық шаруашылығы қарқынды дамып келеді. Мемлекеттен 2,5 миллион теңге алды. Қаржыны мақсатты жұмсап кәсібін дамытты. Қазір қожалықта 25 адам еңбек етеді. Оның бесеуі Үшқұдық ауылының тұрғыны. Облызы бөгеті 1971 жылы салынған, бірақ бертін келе 2010 жылы бұл бөгет сенімгерлік басқаруға берілді. Сенімгерлік басқаруды энергия шаруа қожалығы қазіргі түнде осы жүзеге асырып жатыр. Бұл демалу аймағына қазіргі таңда балық шаруашылығы кіреді. Қазіргі таңда бірнеше балықтың түрлері өсіріліп жатыр. Сонымен қатар қаладан және осы аудан көлеміндегі демалушылар әрбір сенбі жексенбі күндері осында келіп демалып. Қазір 10-ға жуық шағын үйшіктер және ағаш үй қазақы дәстүрде және бірнеше күркешіктер салынған. Сол халыққа қызмет етіп жатыр. Шаруашылық мемлекет бағдарлама аясында несие алып, асыл тұқымды ақбас және ангус сиырын сатып алды. Алдағы уақытта балық шаруашылығынан бөлек мал шаруашылығы да өркендей түспек. Гүлия Айтуғанова, Арман Досмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.